Шығыс Қазақстанның жастары Нұр Отан партиясының 16-шы съезін қолдау мақсатында арнайы акция өткізді. Орталық алаңға студенттер, мектеп оқушылары, Қазақстан халқы ассамблеясы, жастар қанатының белсенділері мен үкіметтік емес ұйымдардың өкілдері келді. Жалпы 5000-нан астам адам жиналды. Жастар ұлттық ою мен көмкерілген көк түсті ленталар таратты. Бұл достық пен бірліктің белгісі дейді ұйымдастырушылар. Сондай-ақ жастар Өскеменде құрастырылған автокөліктер мен қала көшелерінде жүріп, дәл сондай ленталар таратты. Бұдан кейін эстафеданы басқа қалалар мен аудан орталықтары қабылдап алды. Жалпы шараға аймақ бойынша 10000-нан астам адам қатысты. Бүгін тарихи шешім, үлкен съез болып жатыр. Осы съезді жалынды жастар, жігерлі жастар қолдауға келіп отырмыз. Экономикамыздың дамуы, қарқынды түрде дамуы, оның барлығы осы мемлекеттегі тыныштықтың, берекенің арқасы, сабдарлы саясаттың арқасы. Және де біз осы жастар оған сенеміз, болашаққа зор сеніммен қараймыз. Және де мынау көк лента осы жастарды бірлікке шақырады, бірлігі жарасқан ел болуға шақырады.